Уақыт сағаты таразға өлшеп көріп отыр. Ана. Ассалаумағалейкум, канал көрермендері. Бүгін біз мына Түркістан қаласының мал базарындамыз. Бірінші майда мал жақтан кіреміз. Яғни оған қой, ешкі, сондай малдары, одан кейін ірі қараға қарай өтетін боламыз. Кеше бір комментарияда қалдырған екен, осылай сыртынан бастап түсіріп жіберсеңіз. Сол сырттан бастап түсірудемін. Ал енді кеттік, бастаймыз, бізбен бірге көріңіздер. Чех ешкілері, екі ешкі чех породалы. Екеуі де сыр екен. Екі чех породалы ешкісі. Біреуі үшінші тума, біреуі екінші тума. Бағалары 100 мың теңгеден. Чех породалы ешкілер. Мына Занин породалы ешкілері. Мына қанша литр сүт береді бұл көке? 3,5-4 литр береді. Мына 3,5-4 литр дейді. Бағасы? Бағасы 150 деп жатыр. 150 нешінші тума? Тума. Үшінші тума. Лағы еркек ұрғашы қайсысы лағы? Мынау ма? Лағы. Екі лағы бар, біреуі үйде қалып кетті. Мына ұрғашы екен. Үйде тағы да бір лағы бар дейді. 150 мың, 3-4 литр сүті бар екен. Так, одан кейін мынау Нубимен. Нубимен не? Нубимен Альпи аралас. Так, желіндері жақсы екен. Мына неше литр сүт береді мынау? 2,5 литр. Мынау 4 литр береді. Мынау 4 литр береді дейді. Бағаларын айтып жіберіңіздер. 150-ден дейміз, 140-қа беріледі. Ала 140-тан беріледі дейді мына. Мынаусы 4 литр берілетіні. Бұл да сол ма? Екеуі де сол. 150 мыңнан дейді. Бірінші тума ғой, бірінші тума мынау. Келісуге болады дейді. Бірінші тума. Мына қараның лағы мынау. Қараның лағы. Ұрғашы ма, еркек лағы? Еркек, еркек. Еркек лағы. Ананың лағы? Оның лағы жоқ, сатып кетті 150 мыңға. Мына ақтың лағы жоқ екен. Ар жағындағы да менікі. Анау. Ойбай, атаңды дағыны лақ түсіргенде еміп қойыпты ананы. Мынаны лағы еміп қойған екен. Бұның бағасы? Анау ұрғашы лақ. Бағасы, бағасы. Бағасы 100 мың. 100 мың теңге дейді. Мынау ұрғашы лақ. Атаңды бір емшекті қалдырмай еміп алыпты мыналар. Телефон нөміріңізді айтыңызшы көке. 8 771 137 00 57. Осы нөмірге хабарласыңыз, егер де осы сүтті ешкілер ұнап жатса. Анау да сүтті ма көке бұл? Міне осы ешкілердің бәрі осы бір кісінікі екен. Сол жаңағы қалдырған нөмірге хабарласыңыздар. Қазір астына да жазылатын болады видеоның. Ұнап жатса. В общем, среднем барлығы сол 3-2,5 литрден береді дейді. 3-4 литр содан. Битал тұқымдас теке 60 мың теңгеге кетті. Битал тұқымдас теке 60 мың теңге. Битал лақ 25 мың теңгеге кетті. Мына жерге лақтар шыққан екен. Иә. Мына жерде қазір лақтар, Занин, одан кейін мынау Ламанша аралас сондай лақтар екен. 10 мың теңгеден дейді. Мына екеуі ұрғашы, мына үшеуі еркек. Бұлар ұрғашы, мына екеуі ұрғашы, қалғандары еркек. Мынау Ламанша, эльф Ламанша. Эльф Ламанша еркек. Телефон нөміріңді айтып жіберші, інім. 8 771 8 771 642 642 80 78. 80 78 нөміріне хабарлассаңыз, осы 5 лақ бар екен. 10 мыңнан дейді, келістіріп берем дейді. Мынау эльф Ламаншаны негізі жақсы екен бұл. 85 мың дейді. 85 мың. Шаруа қойлар 45 мыңнан дейді. Кәрісі бар, шаруа қойы бар, 45 мыңнан. Тоқтылар, осы 42 мың, 40-тан 2. 25 мың деп тұр ғой олар. Шаруа қойлар 25 мың дейді. Жас келген екен, кәрілеу екен. Қозылар 30 мыңнан деп тұр. 30 мыңнан дейді. Еркек, ұрғаш, аралас. Мына басқа дейін қозылар 30 мыңнан. 45 мың дейді қозы. Қозылар бар Қозылы қой 45 мың дейді. 45 мың теңге қозылы қой. 65 мың теңгеден. Ана бастан ана басқа шейін. 65 мың теңгеден қойлар. Мына біреуі кеше төлдеген екен, қол сүйіп қапты. 65 мың. Мынау 55 мыңнан дейді. Екеуі ұрғашы, екеуі еркек. 55 мың теңгеден. Еті дұрыс болса. Союға болады. Екі еркек, екі ұрғашы. 55 мың теңге. Ал базардан қызық сәті таразға өлшеп көріп отыр. Ана. Солай мен айтып сол маған қандай болады? Сол мен. Ясам тартам деп отқаным сол мен. Тәуекел мен карткам демей. 57 кило шықты. Иә, сол ғой. Сондай да тәуекел қылып мен соның алдында. Таразға салып. Тәуекел қылып жатқанда сіз ұтылып тұрған жоқсыз пайда болады. 60 мыңнан бермеген мал. Қазір қанша шығып көреміз оны? 51. Аның барлығына бір жерден 51 беріп жатыр. Таразға салды. Живой вес 57 шықты. Мына басқа дейін. Керемет жақсы қойлар екен бәрі. Бәрін бір жерден саудалады. Екіншісін өлшеді. 50 кило. Тәуекел деп мен. 60-қа жетпейді сендерге. 50 кило. 60-қа жетпейді. 60-қа бермеді ғой, 60-тан ала ғой деп отыр. 60-тан ала деп. 60 мыңнан, 60 мыңнан екен. Барлығы бір жерден. 60 мыңнан деп тұр. Таразға өлшеп беріп отыр. Бір жерден 60 мың дейді. Бәрі қойлар, қысыр қойлар. 35 бас қойлар екен. 65 мыңнан, 35 бас. Бәрі қойлар. Қозыларын ажыратып жіберген. Қозылы қойлар 60 мыңнан дейді. 60 мың теңгеден. Қозылы қойлар, ұсақтар 45 мыңнан шықты. Ұсақтар, қозылы қойлар 45 мыңнан. 15 мыңнан 30 мың дейді кішкене қозылар. 15 мыңнан 30 мың. 500 мыңнан. 500 мыңнан байланған бордағы өгіздер бұқалар. 500 мың. 170 мыңнан дейді өгізшелер. 170 мыңнан. Олар 150-ден кетті олар. 150-ден сатылды олар. Өгізше 170 мың. 170 мың. 350 мың дейді өгіз әдемі екен. 350 мың. Өгізше 250 мың. Мынау 250 мың. Мынау 350 мың. Зол сиыр 7 литр сүт гарантия дейді. 310 мың. Бұның бұзауы 310 мың. 7 литр сүт гарантия. Кеше осындай канал көрермендерінен өтініш түскен еді, осындай шағын өгізшелер түсіруге. Мына шағын өгізшелер. Мыналар 130 мыңнан, мыналар 150 мың теңгеден. Шағында өгізшелер қандай болады, қанша болады, түсіріңізші деген еді. Сол бойынша 150 мыңнан, мыналар 130 мың теңгеден. Мыналар 150 мың теңгеден дейді өгізшелер. Мына жатқан екеуі 150-ден. Мына екеуі 150-ден. Мынау оған білмедім. Так, мына екеуі еті жақсы екен. 150 мыңнан дейді. Нөміріңізді айтып жіберсеңіз. Өздері алатын болса звондап сізден алады. 777 777 556 556 65 51 65 51 нөміріне хабарласыңыздар, ұнап жатса. Өгізшелер жақсы екен. Екеуінің де еті жақсы, 150 мың теңгеден дейді. Осы екеуі. Мына жатқанмен тұрғызып жіберсеңізші. Шаршадым дейді ғой. Шын денсаулығы мықты. Шаршап жатыр енді. Хабарласыңыздар. Өгізшелер 150-ден. Барлық өгізшелер өз қатар бағалары жобаласы екен. Мыналар да 150-ден дейді. 150 мың теңгеден. Екі бұзау 140 мың. Екі бұзау 140 мың теңгеден. Ұрғашы бұзаулар 70 мыңнан түседі. 100 мың теңгеден дейді. Бұзаулар 100 мыңнан. Еттері жақсы. 100 мың теңгеден. 130 мыңнан дейді. 130 мың теңге. 70 мыңнан бұзаулар 70 мың теңгеден. 70 мың теңгеден бұзаулар. Бұзау сиыр 260 мың дейді. 260 мың дейді. Бұзауымен. Қанша бұл балам? Бұл сатылды, сатылды. 153 мың. Жақсы. 153 мыңға. 153 мыңға алдық. Өзіміз алдық 153 мыңға. Осы базардан. Жақсы. Баға жөнінде комментарийға жазып кетіңіздер. 153 мың теңгеге алдым. Жабағылар, айлар 150 мың. 150 мың. 150 мыңнан екен. Қалыңдар. 315 мыңға алынды мынау. Әдемі екен. 315 мың. Тай 250 мыңға кетті. 250 мыңнан алар. Алар да 250, 300, 350 мыңнан дейді. 250, 300, 350. 250-ге де жоқ дейді. 300, 350 мыңнан дейді. 450-те бар. 230 мың. 340 мың. 340 мың кемі бар. 340 мың. 650 мың құлынды бие. Құлыны еркек ұрғашы? Ұрғаш. Нөмір айтып жібересіз? 771 319 319 95 94 95 94 нөміріне хабарласыңыздар, ұнап жатса. Шама ар жаққа бір нағыл жібересің бе, өткізіп жібересің бе? Алыстау. Жаңа қалдырылған, астында жазылған нөмірге хабарласыңыздар, ұнап жатса. Мына құлынымен жақсы бие екен. Көк бие. Құлыны өте әдемі екен. Жаңадан туған. 450 мың дейді. Өте жуас екен міне. Қазір ұстап көріп жатыр. Өте жуас, саудыра береді. Жақсы бие екен, мықты. 450 мың деп тұр бағасын. Ұрғашы құлыны керемет әдемі екен. Құлыны да әдемі, бие де әдемі, ірі екен деу. Сауын жақсы бие. 450 мың теңге. Нөмір айтып жібересің? 877 877 284 60 60 84 284 60 84. Иә. Ұнап жатса, осы нөмірге хабарласыңыздар. Міне келіп клиенттер ұстап көріп отыр. Жақсы екен несі. Саумалы, жуас. Тайлар, жабағылар 250-ден дейді. 250 мыңнан. Ай, жабағылар. 700 мың дейді. Ұрғашы құлынымен, құлыны әдемі екен. Дәу бие. 700 мың.